Біраз уақыттан бері Махаббат әлемі атты концерт халыққа ұсынылып келеді. Көктемде және жылдың соңында болып, жылына екі мәрте дәстүрлі түрде ұйымдастырылуда. Эстрададағы жұлдызды жұптар шығыс стилінде өнер көрсетті. Толығырақ Ұлжан Арыстанбекқызының бейнесюжетінде. Республика сарайында Жанатбек Байтековтың ұйымдастыруымен ғашықтар күніне орай Махаббат әлемі атты кеш өткізілуде. Бүгінгі концертте өнер әлемінде қол ұстасқан жарасымды жұптар ғана өнер көрсетеді. Бұл концертте өнер көрсететін дуэттер еліміздің түкпір-түкпірінен келген. Олар жай әншілер емес, бірге отауласқан ерлі-зайыптылар. Бұл жолы да олар өз репертуарындағы махаббат тақырыбындағы әндерін шырқап берді. Айта кетейік, ескірмеген махаббат әнімен көптеген жанұяларға үлгі бола білген Ескендір Хасанғалиев пен Дарико Хасанғалиева айтулы шараға арнайы шақырылыпты. Өте ризамыз осындай құрмет көрсетіп, біздің концертімізден табылып, осы өзінен кейін біздің басқа інілеріне қыздарына, қарындастарына батасын бергенде ескірмеген махаббат деп айтып берді. Қандай жақсы, қандай тамаша, өте қуандық. Бізге сондай күш берді ол кісі. Сондай қанат бітірді. Жанатбек Байтековтың айтуынша, бұл жобаны пайда табу мақсатында емес, көрермендердің алғысын алып, оларға мерекелік көңіл күй сыйлау үшін ұйымдастырған екен. Бірақ бұның айтар ойы, ол ақша тауып байып кетуде емес, бұның ойы. Біз айтып отырмыз ғой, отан отбасынан басталады деген қазақтың қағидалы тамаша сөзі бар. Санасы бар адамға, ақыл есі түзу адамға, осы отан болам, жанұя болам, осы балалы шағалы болам деген адамға сондай бір кейінгі жастарға бір мотивация беретіндей, болмаса тағы да ойланатындай, ой салатындай концерт. Идеологиясы сол, басқа концерттен айырмашылығы сол. Немесе бұл біздің осы жұптарымыз басқа концерттерге қатысып жатыр. Бұл жерде біздің тағы да айтатынымыз, біз тек қана жанұяның жақсылығын айтуымыз керек. Қанша жыл өмір сүргенін, қанша жылдан бірге қол ұстасып келе жатқанын айтып, кейінгі жастарға сәл қиыншылықтан өтіп, сол барьерден секіріп, барьерден аттап, жаңағы бір кедергі болып тұрған арықтардан аттап, үлкен желкенін көтеріп теңізге шығатындай, жақсы өмірінің соңына дейін бақытты болатындай, сондай болса екен деген ниетпен жасалған дүние. Сағатқа созылған кеште Арман мен Аша да ән орындады. Қол ұстасқан жұбайлар алдағы уақытта тек бірге өнер көрсететінін айтты. Енді Махаббат әлемі концертінде біз бірінші рет емес, өзіміздің өнерімізді көрсетіп жатқанымыз. Және біз үшін үлкен бақыт жұлдызды жұптарымен бірге бір сахнада ән айту дегендей. Және де бүгін Аужаным біздің жаңа әніміз, хитіміз. Хайп болған бейнеклипіміз десек те болады. Және дәл осы әнді тарту еттік халыққа, ризамыз халық қошеметіне бөленіп жатқанына. Бұл ән және біздің жұбымыз. Рахмет. Ал жұлдызды жұп Қуаныш пен Қарлығаш болса, мұндай шаралардың көп болғанын қалайды. Махаббат әлемі өзі басталғалы бері өте керемет концерт. Себебі бұндай концерттер бізде Қазақстанда аз. Керемет жұптарды, таланттарды көзге көрсетіп, шығуына себепкер болып жатқан концерт. Бүгін өте тамаша өтіп жатыр. Көңілге жақсы ойдағыдай болып жатыр барлығы. Басында жаңа индиялық бағытта, шығыс бағытында болып жатты ғой. Енді сондай адамның кішкен идеясын, жан-жақтылығын көрсетуге мүмкіндік беріп жатқан концерт. Жалпы Махаббат әлемі махаббаттарды одан сайын ұштастыратын концерт болып жатыр ғой. Келген көрермендер өнер иелеріне қошеметтерін аямады. Ұлжан Айнақұлова, Айбола Текебай, Хедлайнер.